Assalamu alaikum. Менің есімім Бекболат Әсетұлы. Сізден сұрағым, бұл Өскемен қалалық көпсалалы техникалық колледждің негізінен өзіңіздің осы сферада жүруіңіздің себебі еді? Сферада жүрген себебі көптеген жастарды өз білімімен бөлісу, жастарды тәрбиелеп жас маман шығару, оларды бәсекеге қабілетті маман дайындау, және де Қазақстанда білімін жоғарылату. Мен қанағаттандым. Ал екінші сұрағым, осы көптеген колледждағы немесе басқа да персоналдағы өзіңіздің басты ұстанымдарыңыз немесе принциптеріңіз қандай? Енді көбінде тәртіп деп ойлаймын. Тәртіп болған жерде білімді ары қарай жалғастыруға болады. Енді көптеген қағидаттарым бар өзімнің. Ол жағынан енді салауатты өмір салтын ұстану, яғни темекі тарту, арақ ішпеу деген сияқты. Спортпен айналысу. Және де үшінші сұрағым, осы колледжда немесе жұмыс істеп жатқан ортаңыздағы сізге өзіңізге ұнайтын басты ерекшеліктер, немесе тамақ болуы мүмкін, немесе басқа дүниелер. Енді бізде өзіміз шебер болғандықтан, біздің шеберханалар деп ойлаймын. Біздің ең жақсы ұнайтын жерлері жаңа технологиялармен жұмыс істеу, жаңа методикамен жұмыс істеу. Сол сияқты өткенде оқып келдік, Скалфолд бағдарламасымен енді ары қарай білімімізді жалғастырамыз деп ойлаймын. Және де қуаныштымын, өстіп ары қарай жұмысыңыз оңай болып, әрқашан жастарды өзіңізден келе жатқан төменгі жас буындарды жоғары қарай көтермелеп, өзіңіздің артыңыздан бір сада болып салуыңыздың өзін бір мәртебе деп білемін. Жақсы, рахмет.